Сондай-ақ президент төтенше жағдайлар министрін қабылдады. Юрий Ильиннің сөзінше, ғимараттардың өртенуіне заңға қарсы әрекеттер себеп болған. Ал қызмет міндетін атқару кезінде 10 қызметкер түрлі жарақат алған. Өрт және құтқару қызметінің 29 техникасы зақымдалды. 5 автоцистерні толығымен өртеніп кеткен. Қасым-Жомарт Тоқаев жүктелген міндеттерді әрі қарай атқару керектігін тапсырды. Хабарлама жіберу жүйесі арқылы тұрғындарға уақытылы ақпарат берудің маңыздылығына тоқталды.